Сәлеметсіндер ме, қымбатты оқушылар? Біз арғарай тест сұрақтарын талдауды бастайық. Естеріңде болса, біз өткенде 4 сұрақ талдағанбыз. Ал бүгін қазір 5-ші сұрақты талдаймыз. Сонымен 5-ші сұрақ. 5-ші сұрақтың берілгенін оқиын. Адамда оң жақ өкпе бөліктері. Бізден сұрап тұр, қанша бөлікке бөлінеді деп сұрап тұр. Өкпе дегеніміз не? Өкпе дегеніміз тыныс алу жүйесінің басты мүшесі. Өкпеміз кеуде қуыста орналасқан. Кеуде қуысымызда орналасқан. Өкпе бұл кеуекті, шымыр, ұжып мүше. Оң жақ өкпе болады, сол жақ өкпе болады. Сол жақ өкпе кішілеу болады. Өкпеде естеріңе түсіріңдер, қандай процесс жүреді. Өкпеде газ алмасу процесі жүреді. А өкпеде бұлшық еттер жоқ. Өкпеде альвеолалар бар. Альвеола дегеніміз өкпедегі өкпе көпіршіктері. Ал енді бізден сұрап тұрғаны оң жақ өкпе бөліктері нешеу дейді. Оң жақ өкпе бөліктері балар бұл үш бөлікке бөлінеді. Олар жүлге арқылы қанша бөлікке бөлініп тұр? Өкпе үш бөлікке бөлініп тұр. Өкпенің оң жағы үш бөліктен тұрады. Үш бөліктен тұрады. Міне, біз сонымен жауап қайсы болды? Үш бөліктен. 6-шы сұраққа келейік. 6-шы сұрақтың берілгенін оқиын. Құрсақ қуысының артқы бөлігінде орналасқан мүше. Ал енді бізде кеуде қуысы бар, құрсақ қуысы бар. Ия балар, сонда осы құрсақ қуысында қандай мүше орналасады дейді. Бірақ құрсақтың артқы бөлігінде дейді. Бірінші асқазан дейді. Жоқ, ол артқы бөлікте орналасқан жоқ. Өкпе. Өкпені біз айттық, кеуде қуысында орналасады дедік. Жүрек. Жүректе кеуде қуысында орналасып тұр. Бауыр. Бауыр бізде ол оң жақта, бірақ артқы жақта емес, артқы бөлікте емес. Сонда бізде қандай мүше қалды? Әрине, ол бүйрек. Бүйрек. Бүйрек дегеніміз балар, ол жұп мүше. Ол бірінші, екінші бел омыртқаның тұсында артқы бөлікте құрсақ қуысының орналасқан жұп мүше. Бүйрек дегеніміз ол зәр шығару мүшелеріндегі ең басты мүше болып табылады. Зәр шығару жүйесіндегі ең басты мүше ол бүйрек болып табылады. Естеріңде бар ғой, енді білесіңдер ме балалар? Бізде оң жақтағы бүйрек, міне оң жақтағы бүйрек, сол жақтағы бүйректен 1,5 сантиметр төменірек орналасқан. Неге деп ойлайсыңдар ма? Әрине, біздің оң жақта бауыр бар. Ал бауыр бұл салмағы жағынан ең үлкен асқорыту безі. Бауырдың орташа салмағы 1,5 килограмм. Сондықтан бауыр бізде орналасқандықтан оң жақ бүйрек 1,5 сантиметр төменірек орналасқан. Сол бүйрекке қарағанда. Осыны ұмытпайық. Бүйректің сырты дөңес, ішкі беті ойыс болады. Оның құрылымдық қызметтік бірлігін нефрон деп атайды. 7-ші сұрақ. 7-ші сұрақ былай дейді. Тағамдық заттардың құрамында болатын ерекше органикалық зат. Бұл жерде былай дейді. Тұз қышқылы ол органикалық зат емес. Сөл. Бұл кезгерген тамақтың құрамында болмайды. Су, бұл биорганикалық зат, органика емес. Минералды тұз, бұл органика емес, биорганикалық зат. Әрине, бұл жерде витамин.
витаминның қазақшалап жүрміз, кейбір оқылықтарда витаминның орнында қазақшасын дәрумендер деп берген. Сонда дұрыс жауап витамин болды. Балар, ең бірінші витаминдерді кім ашқанын білеміз ба? 1880 жылы Николай Иванович Лунин ашқан. Лунин. 8-ші сұрақ. 8-ші сұрақтың берілгені. Бірінші реттік консумент. Енді консумент дегеніміздің не екенін анықтайықшы балар. Консумент. Егер де мен консументті қазақшалайтын болсам, оны тұтынушы дейм. Тұтынушы. Енді бізге осы бірінші реттік консументті сұрап тұр. Бірінші реттік консумент дегеніміз не? Бірінші реттік біз тұтынушы болсақ, консумент деген тұтынушы, сонда бірінші реттік консумент дегеніміз... Бұлар шөп қоректілер. Екінші реттік консумент дегеніміз не? Екінші реттік консумент. Бұлар бағынағы шөп қоректілерді бірінші реттік консумент тұтынды ғой. Екінші реттік консумент сол былайша айтқан кезде жыртқыштар. Неге жыртқыштар? Шөп қоректілер бұлар кімдер? Бірінші продуценттерді тұтынатындар. Шөппен қоректенетіндер. Мысал үшін, ол қандай болу мүмкін? Қой болу мүмкін, қоян болу мүмкін, е? Ал сол қоянды жейтін түлкі дейік, немесе қасқыр дейік. Сонда қасқыр нешінші реттік консумент болып тұр? Екінші реттік консумент болып тұр. Енді қараймыз, түлкі, ол бірінші реттік консумент емес, нешінші реттік консумент балар, ол жыртқыш қой. Әрине, екінші реттік консумент. Қоян. Сонда консумент бұл жерде қандай жауап? Қоян. Неге қоян? Балар, неге қоян? Себебі ол не істеді? Шөпті жеді. Сондықтан бірінші реттік консумент дегеніміз шөп қоректілер. Арыстан. Арыстан екінші реттік консумент. Кейбір кезде ол үшінші реттік консумент де болуы мүмкін. Жолбарыс. Әрине бұлар жыртқыштар. Қасқыр. Әрине бұл жыртқыштар. Сондықтан дұрыс жауабы консумент қоян болды. Сонымен консумент дегеніміз не болды балар? Тұтынушы. Тұтынушы. Тағы да ұмытпаймыз, консумент тұтынушы. Продуцент ол түзуші, өндіруші. Сонда бірінші реттік консумент шөпті былайша айтқан кезде продуцентпен қоректенетіндер. Түсіндік қой. Енді 9-ші сұраққа келейік балар. Көру мүшелерінің қабаттарының қызметі әртүрлі. Жүргізуші үнемі аспап. Ол светофор, көрсеткіштермен жол жағдайын бақылап отырғаннан көзінің шашауы неге байланысты деп бізден сұрайды балар. Енді оны біз талдау үшін, сұраққа жауап беру үшін көздің құрылысын білуіміз керек. Көз құрылысы. Көз анализаторы, я балар. Бірінші көздің құрылысына келетін болсақ, көздің бірінші құрылысында көздің қосымша бөліктері жатады.
Оған не жетеді? Қас, кірпік, қабақ, жас безі. Көзді қимылдататын бұлшық еттер. Ал енді көздің екінші бөлігі ше. Көздің екінші бөлігі көз алмасы болар. Көз алмасы. Көз алмасын тағы да біз екіге бөлеміз. Бірінші, көздің қабаттары. Олар шеу, естеріңде болсын. Көздің қабаттары шеу. Бірінші, ақ қабық. Екінші, тамырлы қабық. Үшінші, тор қабық. Ал екінші көз алмасында болатын көздің оптикалық жүйесі. Көздің оптикалық жүйесі тағы да мынау қабаттар сияқты үш бөлімнен тұрады. Бірінші, бұл алдыңғы камера. Екінші, көзбұршақ, хрусталик. Үшінші, шыны тәрізді дене. Ал мына сұрақтың жауабы, міне, мына жерде жатыр, көзбұршақ. Көзбұршақ неге жауап береді балар? Көзбұршақ бұл көзде қай жерде, бірінші қай жерде? Көзбұршақ дегеніміз қарашықтың артында, хрусталик. Көзбұршақтың маңызды бір қызметінің бірі ол аккудомацияға жауап береді. Ол дегеніміз не? Бұл екі жағы дөңес оптикалық жүйе, екінші оптикалық жүйе, екі жағы дөңес линза сияқты екінші оптикалық жүйе. Осы аккудомация дегеніміз көздің қисықтығын өзгерту арқылы көруді қалыптастыру болар. Бұл көзбұршақ тағы да оның қызметі сәулені жинақтайды, былайша айтқанда тоғыстайды, басқа сөзбен айтқанда фокустайды. Және көздің қисықтығын өзгерту арқылы көруге жауап береді. Сонда бағанағы жүргізушінің светофордың көрсеткіштерімен жол жағдайын бақылап отырғаннан көздің шашауы көзбұршақтың өзгерісі болады. Сонда сұрақ мына жерде көзбұршақтың өзгерісі. Міне, жауап осы балар. Сонымен біз бүгін неше сұрақтың жауабын таптық балар? 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші, 9-ші. Біз 5 сұрақтың жауабын талдадық. Сендерге сабақ түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.